Қымбатты көрермен, Қазақстанның сыртқы қарызы 166.7 миллиард долларға жеткен екен. Әлемдік тәжірибе бойынша бұл аз ба, көп пе? Борышымызды қалай қайтарып жатырмыз? Қарыздың көп болуы халықтың, елдің әлеуметтік экономикалық жағдайына қалай әсер етеді? Бүгін білікті мамандармен ашық алаңда талқылаймыз. Ассаламу алейкум. Ұлттық арнада ашық алаң, студияда Ерғанат Көпжасар. Қарыз дегенде әркім әртүрлі ойлайды, қымбат спикерлер. Мемлекеттің қарызы, жеке адамның қарызы деген сияқты. Осы біздің 166.7 миллиард қарызымызды кейбір азаматтарымыз әрбір адамның жеке басына артылған борыш деп санайды. Яғни әрбір айсымыздың басымызда 9-10 мың доллардан қарызымыз бар. Жеті ұрпағымыз төлейді деп алаңдап жатқан азаматтарымыз да аз емес. Ал мен өздеріңізді таныстырып алайын. Қош келдіңіздер. Парламент мәжілісінің депутаты Ермұрат Бапи ағамыз, экономикалық саясат институтының директоры Қайырбек Арыстанбек, экономика ғылымдарының докторы профессор Сейіт Керімқұлов. Қош келдіңіз, рахмет аға. Қаржыгер Сәбит Рыспаев және Zoom байланыста зерттеу ресерч институт қоғамдық қорының директоры Алматыдан Шолпан Әйтенова бізбен байланыста тұр. Кеш жарық, Шолпан ханым. Тақырыпқа қатысты ойларыңыз болса, бірден эфир барысында қосылып отырыңыз, өзіңіздің пікіріңізді айтып. Жақсы ма? Келістік қой. Нау, жаңа айттық қой, елде алаңдаушылық бар деп, 166.7 миллиард доллар. Бұл аз ба, көп пе? Қарызың көп болуы 166.7 дегеніміз, енді мемлекет болғаннан кейін алыс беріс болады ғой енді. Бұл қалыпты дүние ма, жоқ әлде қауіпті құбылыс па? Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, енді жалпы әлем экономикасымен дамыған әлдеқайда өркениетті елдердің экономикасымен салыстырып қарайтын болсақ, ол елдегі қарыздарды. Бұл сондай бір аса қауіпті құлыс емес. Мәселен, Жапонияны алайық, мысалы үшін, немесе Америка құрама штаттарын. Оларда ВВП-ның жартысына жуығы. Жалпы ішкі өнімі. Иә, жалпы ішкі өнімі. Одан да артық қарыз бар. Ал біздегі қарыз 30%-ға, сол 30%-ның төңірегінде таяқ болды, 28-29%-ның көлемінде ішкі жалпы өнімінің. Осы тұрғыдан келгенде, былай қарағанда қорқыныш жоқ, бірақ дегенмен біз бұл қарызды жыл сайынғы қайтару бюджетке салмақ кіреді ғой, иә. Бюджетке салмақ. Сәбит, қанша жылына біз бюджетке кіреді? Бір 5 миллиардтың төңірегінде қайтарамыз ба? 5 миллиард. 4-5 миллиардтың төңірегінде қайтарамыз. Доллар ма бұл? Теңге. Иә. 4-5 миллиард теңге? Жоқ, тілді теңге. Жоқ, доллар. Бюджетке кіреді ғой, бюджетке салынады ғой енді. Осы тұрғыдан келгенде әрине біздің қалтамызды қағады, осы тұрғыдан келгенде уайымдаймыз. Өзі жетпей жатқан қаражат қой, содан кейін әрине. Әлем елдерінің қарызын шығарыңыздаршы, қымбатты әріптестер. Әлем елдерінде жаңа сіз айтып отырсыз ғой, Америка құрама штаттары, ең көп Ұлыбританияның екі елі кіреді, осы көш бастап тұрған. Сол кестен шығарсаңыздар. Әлем елдерінің сыртқы қарыздары ақш, Ұлыбритания, Франция, Германия, Жапония мысалға 4 триллион доллар, ең көп көш бастап тұрғанда алпауыт мемлекеттер, қараңыздар, Нидерланд, Люксембург, Ирландия, Канада, Италия. Иә. Бірақ бұлардың енді экономикасы да жоқ, қарыз дегенде негізі былай деп ойлаймын да. Былай деп бұл Қазақстанның мына елдермен салыстырған орынсыз, біріншіден. Неге дейсіз ғой, мысалы Ермұрат мырза салыстырып тұрғаны мен көрсетіп жатқан сатизм ғой. Мысалы ішкі жалпы өнім абсолютті көрсеткіші болады жалпы экономиканың. Сосын жан басына шаққанда ішкі жалпы өнім болады. Жалпы жан басына шаққанда валюта бағамы сосын ұлттық валютаны сатып алу қабілетімен есептеледі. Егер біз Қазақстанның сыртқы қарызын мына дамыған елдермен салыстырсақ, әрине бұл жерде мен айтар едім, біз бұл елдердің клубына кірмейміз, біз дамушы елдерміз. Былай айтқанда сондықтан мен өте қалай деймін, менің ойымша біз дамушы елдер клубы бар ғой, солармен салыстырған жөн деп санаймын мысалы. Сонда дұрыс болады. Ол жерде кіммен салыстырасың мысалы? Мысалы дамушы елдер мына шығыс Европа елдері бар, сосын посткеңестік елдер бар, тағы да басқа елдер бар. Солармен салыстырған дұрыс деп ойлаймын. Ал енді жалпы біздің сол жаңағы салыстырғанда ішкі жалпы өнімге шаққанда біздің сыртқы қарыз қауіпсіз.
ерғанат, қауіпсіз, яғни. Мысалы, 21 жылы ВВП ішкі жалпымен шаққанда 80% болған сыртқы жалпы қарыз. 22 жылы 72% болды, қазір 62. Яғни азайып келатыр. Қарызымыз. Иә, ол мәселе қарыз азайып келатқан жоқ, экономика қатты жақсы өсіп жатыр. Яғни, экономика өскен сайын қарызды алуға болады. Бірақ экономика өспей жатып, қарыз алған қауіпті мәселе осында. Қоса айту керек, бұл жерде ана әрбір ұлттық экономиканың тиімділігі деген ұғым бар. Жаңағы, яғни егер экономика тиімді болса, онда қарыз алған не ұтымды. Неге себебі экономиканың өсу қарқыны қарыздың өтеу пайызынан әлдеқайда жоғары болады. Яғни ол ақша қосымша ресурс. Қосымша ресурсқа қосымша жаңағы өндірістер, қосымша табарлар, қызметтер көрсетіледі. Былай айтсақ болады, мысалы қарапайым тілмен айтқанда қарыз деген ол қатты қорқатын нәрсе емес. Мысалы үшін жай адамның өзі банктен алады да бір 20 миллион теңге қарызға алды дейік. Ол ақшаны алып, ол той жасап жіберуі мүмкін. 10 миллион тойханаға төлейді, 5 миллион әншілерге төлейді, анаған төлейді, мынаған төлейді, 20 миллион теңгені жоқ қылып жіберді. Енді ол адам банктен 7 жыл міндеттеме алып та 7 жыл бойы сол қарызын төлеп келе жатыр, төлейді. Алдағы уақытта міндеттемесі сол. Бұл бұндай қарызға алып қарайтын болсақ, бұл енді тиімсіз қарыз ғой. Екінші бір жағдай бар. Банктен сен 20 миллион теңгені алдың да, ол ақшаға сен бардың да станок сатып алдың. Сол станокпен сен өзің жеке бизнесін бастадың. Сен бір нәрсе шығаруды, бір нәски болсын, бір киім-кешек, бір нәрсені шығаруды бастадың. Сен де қарызсың банкке, бірақ сенің ниетің бағанағы пайда табу. Пайда табу. И банктегі бағанағы қарызыңды сен белгілі бір уақыттан кейін барып жабасың. Алдағы уақытта сен өзіңмен өзің жұмыс жасайтын боласың. Егер сол тұрғыдан қарайтын болған кезде қарыз деген ол қатты қорқатын нәрсе емес. Енің сенің алып жатқан ниетіңе байланысты. Мысалы үшін Астанада, енді Қазақстанда кезінде LRT-ні соғу үшін біз Қытайдан қарызға ақша алдық қой енді кезінде. Енді ол LRT қарап тұратын болса, ол имиджевый проект. Ол аэропорт пен мына вокзалдың арасында мынанша адам жүреді, ол мынанша жылда LRT ақшасын ақтайды деген нәрсе емес. Бұл имиджевый проект. Ол да бағана бір тойға ақша алып барды саған сияқты. Жоқ, ол да қарыздарға қатысты нәрсе ғой. Жалпы енді мына жерде Қазақстан қарызы 166 миллиард деген нәрсе, оның ішінде мына нәрсе де кіреді. Мысалы үшін теңге Шевройлды ашылған кезде 50 миллиард доллардың көлемінде ағылшындар, американдықтар, итальяндықтар, ресейліктер деген сияқты сондай компаниялар ақша салатын болса, ол кірген ақша Қазақстанға сырттан келетін инвестиция, ол да бізге қарыз ретінде саналады. Ол сол үшін сондай жағдайларға қарағанда қатты қорқатын нәрсе емес. Одан кейін барып қарыздың өзінің қайтаратын уақыты, ұзақ мерзімді қарыздар бар. Қысқа мерзімді қарыздар бар. Біздегі проблема, егер қысқа мерзімді қарыздар көп болатын болса, вот сол проблема. Қазір біз оны талқылаймыз, жеке талқылаймыз. Шолпан ханым, сіз не айтасыз? Мен бір екі нәрсе айтып кететін бар бұл жерде. Ең біріншіден, жаңа мен келісемін, бұл дамыған елдер экономикасының қарызымен салыстыруға болмайды. Неге десеңіздер, біз олар дамыған ел болса, біз дамып жатқан елдерге жатамыз. Сондықтан да біз осындай өзіміз сияқты дамып жатқан елдермен или біздің көршілермен салыстыруға болады. Мысалы, Қырғызстан мен Өзбекстанның сыртқы қарызын алатын болсақ, олардың қарыздары 35 миллиард долларға тама қазір көрсете берсеңіз болады. И сол Қырғызстан мен Өзбекстанның жаңағы жалпы ішкі өнімнің 33% құрап отыр қазіргі таңда сыртқы қарыздар мемлекеттік. Сондықтан енді бізге келетін болсақ, біз жаңа айтып кеткендей 22% біздің жағдайымыз көршілерімізге қарағанда қарыз мәселесінде біздің жағдайымыз тәуір деп айтуға болады. Екінші айтарып кететін нәрсе, біз жаңа дамыған елдер сияқты қарызды ала бере алмаймыз. Өйткені экономиканың өсу деңгейі қарызды өтеу жаңағы пайызынан жоғары болу керек. Мүмкіндігінен де экономика қарыздан тез өсу керек деген. Қысқасы. Ал біз қазір ондай Италия сияқты, Франция, Ұлыбритания, жаңа ақш сияқты біздің экономикамыз сондай тез өсіп жатқан экономикаларға жатпайды, әлі дамып жатқан экономикаға жатады. Сондықтан да біз қарызды өсіре алмаймыз. Сондықтан да біздің даже мемлекеттік жаңағы қаржы басқару концепциясы бар, иә? Сол концепцияның өзінде де жазылған, біз қарызды сол жалпы ішкі өнімнің 30% асырмауымыз керек деген.
Сондықтан да осындай енді жағдайымыз тәуір болғанмен, сонда да біздің сыртқа қарызымыз өсіп жатыр. Оны өтейтін жағы шығындарды өсіп жатыр. Мысалы, келесі жылғы бюджеттің жоспарында біз қарызды өтеуге 2,5 триллион теңге жоспарлап отырмыз. Ол өте көп. Ол енді қарап отырсаңыздар, жалпы бюджеттің, республикалық бюджеттің 10% құрап отыр шығындарының. Рахмет, өте жақсы түсіндіріп бердіңіз. Мынау назарларыңызға ұсынып отырмыз ғой, Орталық Азия мемлекеттерін жаңа Елмұратқа айтты ғой. Қайырбек мырза айтты ғой, біз дамушы елдермен салыстыруымыз керек деп қарызымызды. Дамушы елдер дегенде біз алысқа бармайық. Осы Орталық Азия, Қазақстанның қарызы 166.7, Өзбекстандікі 30 миллиард, Қырғызстандікі 4.7 миллиард доллар. Қырғызстандікі аз деп айтып жәгі таңғалуымыз мүмкін, бірақ та Қырғызстанның қарызы жалпы ішкі өнімнің 56% құрайды екен. Жылдық бюджет. Қарыз дегеннің өзі мысалы үшін әр елдің ұлттық валютаға резерв қоры бар. Ол резервтің қоры мысалы үшін біздің батыс елдерінде ғой. Сол батыс елдеріне Қазақстанға келетін инвестиция, бағанағы батыс елдеріне тұратын ақша оларға бір не сияқты, кепілдік сумма сияқты. Біз сияқты дамушы елдерге келетін инвесторлар аняқтағы біздің кепілде тұрған ақшамыздың көлеміне қарай келеді. Әйтпесе алдағы уақытта бір рейдерлік жағдайлар мен әртүрлі жағдайлар болып қалуы мүмкін ғой, сол кезде ана кепілдегі ақшаны алып қалады да, соның шамасына қарап біз сияқты елдер қарыз ала алады. Ерғанат, бұл жерде үш мемлекет дамушы емес. Дүниежүзілік банктің сараптауы бойынша кедей мемлекеттер бұл жерде. Яғни сондықтан қазір олар дамушы кедей мемлекет деген жоқ қой, қазір тек қана дамыған мемлекет, дамушы мемлекет, екі категория бөліп қойды ғой. Жоқ, просто мен бағанағы қызбен келіспейтін жерім, қарындасымыз ба, әпкеміз ба, тек қана дамыған елдерге де қарап, дамыған елдерге мысалы үшін Грекияны қарайтын болсақ, ол дамыған ел да. Дамыған елдердің несі категориясына кіреді, бірақ банкрот болды ғой. Кезінде 2004 жылы олимпиаданы жасады, қарызға кірді, басқа да бір дефолт жариялады. Қарап тұратын болсаң, сол олимпиададан басталған нәрсе. Енді қарыздар өте үлкейіп кетті да, енді дамыған елдің өзі осындай жағдай болды. Ирландияда кезінде осындай жағдай болды. Қарыздар көбейіп кетті, мемлекет дефолт жариялады. Ол тек қана дамыған мемлекет, дамушы мемлекетті бөлудің де қажеті жоқ бұл жерде. Әр елдің өзіндік саясаты бар. Жоқ, бұл жерде керек. Ол әрине дамушы елдерінде жаңағы популистік бюджеттік саясат болады, жауапты бюджеттік саясат болады. Ол Греция үкіметінің жауапсыз экономикалық саясатының нәтижесі айтып отқан. Енді сол дамыған мемлекет оларды банкрот. Еуропалық одаққа кірді, бәсеке қабілетке шыдай алмай кетті олар. Субсидия дотациямен отырды. Жаңағы Германия мен Франция. Бұл жерде де әртүрлі. Әрине, мен тізімде неге ресей жоқ деген сұрақ қойғым келіп тұр. Ал ресей қарайтын болса, ресей қарызын қайтарып жатыр. Иә, жаппай қайтарып жатыр. Енді сол үрдісті біз неге ашпаймыз? Ол неге олар қайтарады? Себебі соны терең талқылау керек. Себебі ол бізге мүмкін үлгі болар. Бұл жерде айта кететін нәрсе, шынында жаңағы қызым жақсы айтып кетті. Шолпан ханым жақсы айтып кетті. Яғни анау экономиканың өсу қарқыны анау қарыз төлейтін пайыз төлемінен әлде қайда жоғары болу керек. Себебі өсу қарқында потенциал бар, мүмкіндік бар. Сонда сіз қарыз арқылы соны үдете аласыз. Сондай ситуация болу керек. Ал бізде өкінішке орай бізде ондай ситуация жоқ. Сеге, сондықтан экономика әлде бюджет ұлғаюы ма? Бюджет қайсы? Жоқ, экономика бізде өсіп жатыр ғой соңғы кездерде. Экономика өсіп жатыр. Сол енді соны өсу қарқыны сол өз деңгейі емес, біз ана 13 жыл болған деңгейге біз әлі жете алмай жатырмыз. Біз әлі жаңағы тығырықта отырмыз, жаңағы орта табыс тұзағында отырмыз. Яғни бұл не деген сөз? Бізге қарыз алған тиімсіз. Яғни қарыздан құтылу керек. Неге? Себебі жаңа айтып отыр ғой, 2,5 триллион ақша бюджеттің 10% қарызды қайтаруға кетіп жатыр. Ол үлкен әлеуметтік нелерді қысқарту салдарынан оның біз қалай тағы қарыз аламыз? Яғни біз анау бюджетке табыс кірісін кіргізілмейтін қиындығымыз қарызбен жабу қиындығына алмастырып отыр. А бұл қауіпті, өте қауіпті. Шолпан ханым, жаңа айттыңыз ғой, енді бізде 10% жаңағы сыртқы қарызды 2,5 триллион теңге бюджеттен бөлініп отыр деп биылғы жылы, иә. Одан бөлек біздің мына бюджетіміздің 50%-дан астамы әлеуметтік бағдарламаларға жұмсалады. Біздің бюджеттік саясатқа деген көзқарасыңызды айтыңызшы. Бюджеттік саясатымыз қаншалықты эффективті? Ол енді өте ауқымды сұрақ, өйткені бюджеттік саясатты қаншалықты нәтижелі деп айтатын болсақ, уақыт жетеді, айта берсеңіз болады.
біздің енді сіздер жоғарғы аудитор палатасының есептерін оқсаңыздар, жыл сайын бұлар енді бізде 400 миллиардтан астам тиімсіз жұмсалады біздің бюджеттің ақшасы. 400 миллиард дегеніміз ол бір орташа Жамбыл облысы сияқты ма, Қостанай облысы сияқты облыстың бір жылғы бюджеті. Қарап отырсаңыздар, енді бұл өте сондай көлемді сома деп айтуға болады. Сондықтан да бізде әлде де сондай бюджетті нәтижелі, тиімді жұмсауға біз сондай жаңағы 100% сондай негізгі бюджеттік дисциплина деп айтады, оған жеткен жоқпыз өкінішке қарай. Жылда тендерлерде жаңағы тиімсіз өткізілетін тендерлер де бар. Тиімсіз өткен жаңағы олимпиада өтіп кетті, олимпиаданың нәтижесі бойынша тағы да бір көп талқылаулар өткізілді. Сол кезде біздің көріп отқанымыз, біз ондай өткен 20 жылда спортқа онша дұрыс көңіл бөлмедік, дұрыс жаңағы приоритеттерді қоймадық деп те айтуға болады. Қарап отырсаңыздар, бала жаңағы массовый спортты дамытудың орнына біз жаңағы әлдеқайда әртүрлі жаңағы футбол клубтарын жаңағы қолдап кеттік. Спорттық инфрақұрылымды салып, инфрақұрылымның арқылы спортты дамытудың орнына біз қайта спортсмендерді сатып алу жаңағы шетелден спортсмен бюджеттің ақшасынан спортсмен сатып алу арқылы басқа приоритеттерді қойып кеттік та сол проектті. Қарап отырсаңыздар, әр салада сондай бір нәтижесі жоқ, тиімсіз жұмсалған бір белгілері табылады осы өкінішке орай 20 жылда. Сондықтан да біздің бюджеттік саясат, біз бай ел болғасын ба, ақшаны былай шалқып жүргесін ба, бізде енді 100% жаңағы тиімді нәтижелі жұмсалып отқан жоқ өкінішке қарай, бірақ бізде осы нәтижелі жұмсауға бет бұрған сияқтымыз осы соңғы 1-2 жылда. Рахмет. Жоқ, мен мүлдем қарыз алмайық дегенге келіспеймін. Өйткені адам болғаннан кейін, экономика болғаннан кейін, мемлекет болғаннан кейін ол экономика болып түсіп, ол жұмыс жасау керек. Қарыз алатын болса, біздегі Қазақстанның пайызы онсыз да жоғары. Егер шынымен де шетелден тиімді бір арзан пайызбен берілетін болса, қарыз алу керек деп ойлаймын. Бірақ оның өзін мен ойлаймын, жалпы мысалы үшін парламенттен келген Ермұрат ағамыз отырды. Мүмкін кейбір қарыздарды алатын кезде парламентпен келісіп алу керек шығар. Мынандай жобаға, мынандай ақша, мынандай елден аламыз деп. Енді мысалы үшін Қазақстан жолдарын өзің қарайтын болсаң, тозып кеткен, асып кеткен, автобандар салу керек болатын шығар. Қарызға алып та, оның машиналар жүреді, белгілі бір уақыттан кейін барып, 20 жылдан кейін, 15 жылдан кейін барып, ананың қарызын төлеп бітеміз. Енді ол жаман нәрсе емес қой. Бұл жерде анау мәселен Элертін мысалын терең талқылау керек. Элертін мысалы бойынша біз қарыз алдық та, ол қарызды игере алмайды. Ол ақшаны, көп ақшаны игере алмайды бізде. Жоқ, оны бас Еуропа сонымен салып отыр. Жемқорлық бар, сосын мынау өндіріс жаңағы кәсіп промышленность деңгейдегі бізде өндіру мәдениеті жоқ, тәртібі жоқ, ережесі жоқ, олар кері байланысы жоқ. Қоғамға сен қанша қарыз әкел, ол қайтадан сол жаңағы Елертің мысалы кәдімгі классикалық деңгейде мысал. Содан ешқандай сабақ алып жатқан жоқ, билікте, үкіметте, халықта оған күлкі ретінде қарайды. Яғни бұл жерде не болып тұр? Қарыз алғанның аласында ол алған үлкен абыройдың қымбат абыройдың тұрады көрме сияқты. Мәселен халықтың жаңа сіз күлкі деп айтасыз ғой. Мына жаңа Шолпан ханым айтып кетті, Шолпанбике, біздің бюджеттің 52% әлеуметтік мақсаттағы бюджет. Иә, 52%. Ал енді қарап отырсаң, соңғы мына бір үш айдың ішінде осы әлеуметтік салада көзге көрініп тұрған дүние, мынау мүгедектердің жалпы соңғы кейін мынау отбасының ауыр отбасыларға бөлінетін қаржы, әлеуметтік аз қамтылған отбасы, содан кейін әсіресе мүгедектер, одан кейін студенттерге, магистранттарға бөлінген қаржы жалпы жиыны 4 триллионның маңында қаржы бөлінді, бекіді. Ал енді осыны қазір күлкі қылатын емес, осыны есіне алатын халық жоқ қой. Әлеуметтік салада мына қаңтардан кейін бізде үкіметтің халық алдындағы әлеуметтік міндеттерді мейлінше мол алып жатыр. Мейлінше 52% деген өте мол мөлшер ғой енді. А бірақ осыны бізде
әлеуметіміз, халқымыз, қоғам өзі соншалықты бір бағаламай жатқан жағдайы бар. Біздің қазіргі мынау әлемде геосаяси жағдайды мынандай болып жатқан кезде, дүниенің бәрі қаруланып жатқан кезде, Еуропа түгел қаруланып жатқан кезде біз өзіміздің әскери сананың бюджетін кесіп тастадық. Әлеуметтік салаға аударып жатырмыз. Осы тұрғыдан келгенде әрине біздің жаңа қарызды қайтару қалтамызға қағады. Бірақ дегенмен үкімет жаңа парламент айтып отыр, парламенттің өзінде де әлеуметтік салаға әлдеқайда мол қаржы бөлу жөнінде қазір талқылаулар жүріп жатыр. Жоқ, қарызды бар ғой, үзілісті уақыт келген екен, Еуропа қайта құру және даму банкінен миллиардтап қарыз алып, оны игермей атақ абыройымыздан айырған мекеме бар. Ол қай мекеме екен, 2 минуттан кейін айтамыз. Тікелей эфирдеміз, тікелей эфирдеміз. Қазіргі билік та, қазіргі билік. Жалғастыра беріңіз, тікелей эфирдеміз. Тікелей эфирдеміз ба? Енді бұл жерден айта кету керек. Шынында анау қарыз алушы адамдар өзінің несімен жаңағы субъективті пікірімен емес, объективті қиыншылықтардан туындайтын салдардан қарыз алады. Бұл кезде қиындықтар қайда туады? Мәселе мемлекет үкіметті қарайтын болсақ, үкіметтің несінде мемлекеттік бюджет бар. Мемлекеттің бюджеттің табыс көзі, шығыс көзі бар. Сонда шығыс көзін жоспарлап қояды да алдын ала 3 жыл бұрын. Ал табыс көзі жинай алмайды жаңағы халықтарды. Корпорация, кәсіпорындардан, тұрғындардан халық өз деңгейінде жинай алмайды. Сондықтан ең оңай жолы қарыз, сыртқы қарыз алу арқылы шешеді. Ал шынында ол жалғыз құралма, әрине жоқ. Шынында бағалы қағаздар, құнды қағаздар деген механизмдер бар. Бұрын жаңағы зейнеткер қорынан алатын, қазір оған шама-шама тиім салды, оны кең аламайды. Сыртқы қарыз негізінде үлкен жобаларға жүзеге асыру қалады. Мен ойламаймын сыртқы қарыз алып алып елдің жаңағы әлеуметтік жоба деген ол үлкен жоба болмады. Әлеуметтік жобалар, мәселен, жаңағы жол салу, үлкен бір заводтар салу, немесе қазір міне атом электр станциясына байланысты, сол сияқты ол үлкен жобалар қалады. Ал енді елдің ішіндегі әлеуметтік бір қарыздарды жабуға, сырттан қарыз алу деген біз ол зейнетақы қоры бар. Бюджет жетіспеушілігіне келіп отыр. Ол енді бюджеттің бір жағын жабуға біз қаржы министрлігі биыл мысалы ұлттық қордан алып жатырмыз ғой. 800 миллиард одан бөлек те тағы да оған да алып жатырмыз. Қаржы министрлігі. Бюджет тапшылығынан деп отырмын. Қайырбек мырза, сөзді жұлып алмасаңыз мына жақта көрсіңіз ғой. Жаңағы бюджеттік саясатқа ауысып жатырмыз ғой енді. Бұл жерде мына жауапты үкіметтер шетелдің бюджеттік саясатты жасақтағанда, әзірлегенде ең басты мақсат оларда экономикалық өсуді жоғарғы орта деңгейде ұстап тұратын бюджет қалыптастырады екен. Бұны кезінде Дэн Сяопин жасаған басқа елдерде. Енді осы жағынан біз қарағанда біздің шығыс жағы бар ғой бюджеттің. Қазіргі экономикалық өсуге кішкене аяқтар шалып отыр. Яғни біздің шығындар, шығыстар 2 жылға озып кеткен. Сондықтан менің ойымша біз бюджеттік шығыстарды қысқартуымыз керек. Жаңа әріптестер айтып отыр ғой, қаншама бюджет. Енді бюджеттік шығысты қалай қысқартамыз? 52% әлеуметтік неге кетіп отырса, оны айлық қысқарту керек. Бар, пенсияны қысқартасың. Әлеуметтік жағдайды қысқартамаймыз ғой. Мен ойлаймын, мемлекеттік бюджетте 3 функция мемлекет атқарады. Бірінші дәстүрлі функция жаңағы өзіңіз білесіз, құқық қорғау, қорғаныс, әділ сот тағы басқа. Екінші бұл әлеуметтік функция жаңағы Ерекең айтқандай денсаулық сақтау, білім беру тағы бар. Сосын үшінші даму функциясы болады. Яғни даму деген сөз жаңағы келесіде ішкі жалпы өнімге ықпал беретін. Яғни инвестициялық жобалар, сосын жұмыспен қамту тағы сол сияқты жобалар. Бізде осы даму функциясының үлес салмағы 7% азайып кеткен ғой. 5-7% мінекей. Демек, егер біз сөз жоқ әлеуметтік міндетті орындауымыз керек, бірақ біз әлеуметтік деп жүре берсек, ертең экономика өспей қалса не істейміз? Тағы да қарыз аламыз ба? Мәселе сонда болып тұр. Яғни бұл жерде бюджеттік саясат конструкциясын былай жасау керек. Яғни бір жағынан әлеуметтік міндеттерді орындау, екінші жағынан келесі 2 жылда қосымша жұмыспен қамту, бюджетке салық түсетін жобаларды қолға алу керек. Мәселе осында болып тұр. Жоқ, мен ойлаймын, жалпы әлеуметтік шығынды біз азайта алмаймыз. Онсыз да енді мизерін айтып отырған адамдар, ең аз зейнетақы отырған адамдар оны толтыруға болады. Мысалы үшін жай қарайтын болсақ, былтырғы банктердің Қазақстандағы табыстары 2 триллион 200 миллиард теңге табысы, жылдық, бір жылдық табысы. Енді бүкіл бағана халық болсын, кәсіби басқа да банктердің бәрі. Енді бұлардың төлейтін, енді кез келген кәсіпорын жылдың соңында өзінің барлық шығынан 20% салық төлейтін болса,
бұл банктер құйтырқы әрекеттермен әртүрлі жеңілдіктерін бәрін пайдаланып, 3-4% ғана көлемінде салық төлейді. Енді осындай үлкен Қазақстандағы салық төлеуші ұйымдар, органдар, банктер, басқалар болсын, өз лауазымдарына, өз дәрежелеріне сай салық төлеп отырған жоқ. Осындай нәрселердің бәрін реттеп алатын болсақ, бюджеттің біраз бөлігін осымен ақ жабуға болады. Сонымен бірге жаңағы бюджеттің біраз бөлігін жабатын бізде активтер бар ғой. Ұрланған, жырланған активтерді қайтару. Бұл салада да... Офшор деген нәрсені қысқарту керек. Офшор деген, мысал үшін, қазір офшор деген бұлайдан нәрсе де, мысал үшін, мұнайдың бағасы $70 болатын болса, сен бағана, наяқта біз Қазақстанның қарыздарына қарайтын болсақ, сыртқы қарыздарын қарайтын болсақ, Вирген аралдары мен Бермуд аралдарына біздің қарызымыз бар. 2 миллиард 900 миллион теңге Вирген аралдарына, мысал үшін. Бермуд аралдарына да қарызымыз бар. Бермуд аралы деген ол 71 мың адам тұратын кішкентай ғана бір ел, ол 54 шақырыммен. Бермуд аралы, Вирген аралдар 100 мың не тұратын, халық тұратын ел. Былай қарайтын болсаң, ол жердің бізге қарыз берілетін шамасы жоқ. Ол ақшалар өзі Қазақстанның өзінің ақшалары. Офшормен барасында Вирген аралдарынан, Бермуд аралдарынан барасында бір компания ашып қоясың. Мына жақта 20% салық төлемейсің, ана жаққа барасында 0.15, 0.13 деген сияқты салық төлейсің. Сен ақшаның бәрі соқта қалады. Ол ақшаны қайтадан Қазақстанға алып келесің. Нидерланды бағана Қазақстанның ең көп қарызы ол Нидерланды елі. Нидерланды 45 миллиард доллар. Нидерланды елінің өзі бағана көрдіңіздер ғой, не цифрда қарызы көп елдердің ішінде 6-шы орында тұрған ел. Оның өзіне 6 триллион доллар көлемінде қарыз бар. Біреуге қарыз беретін шамасы жоқ. Олардың бәрі ол Қазақстан көп бағана қарыздың бәрі ол Қазақстанның халықтың өзінің ақшасы. Ол офшормен кеткен әртүрлі қиқырлық жолдармен кеткен. Қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Бір маңызды сұрақ қояйын деп отыр, тыңдап алсақ. Сәлеметсіз бе? Да, сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз оңай кеше. Бүкіл Қазақстанның жалпы қарызы бар ғой шетелге деген. Иә. Сол қарыздың қанша пайыздан алып, қанша пайыз төлеп отыр мысалы. 10% алып отыр ма, 20% алып, жоқ 50% алып отыр ма, сол маңызды ғой жерде. Сол ақшаны қаншадан қайырып, жаңа бюджеттің қанша миллиард қайтарып отыр дедіңіз шетелге, сол енді нақты пайыздарын жылдық төлейтін. Мхм. Нақ мысалы үшін. Айына төлеп отыр ма, жаңа болашақ қарыздар бар алатын. Сол пайызды қаншадан алып отыр, соны білсе ғой сол. Сол маңызды ғой. Мен ақпарат берейін, халықаралық қаржы ұйымдары бар ғой, солардың пайыздары 5-6%, кейде 9%-ға дейін барады жағдайға байланысты. Бұл халықаралық қаржы ұйымдарынан алса егер. Екіншіден, мына бізде фирмаралық қарыз көп та, 100 миллиардтан көп. Бұны жаңағы бастапқы орталық компания мына жақта филиалға береді қарыз. Фирмаралық қарыз бізде 90 миллиард. Иә. Бұларда да не бар пайыз, бірақ бұларда бір мәселе, бұлар материнский компания деді ғой шетелдегі, мысалы Шеврон. Мұн жақтағы филиал қаржыландырды шыққанда. Бұларда да өздерінің жеке ішкі корпоративті байланысы бар. Үшінші біздің жаңағы банк секторы сырттан қарыз алады. Олардың пайызы енді сол 10% төңірегі. Сосын тағы басқа секторлар қарыз алады. Енді мана ұлттық банктің есебін қарасақ, 15% бар екен. Қарыз қалған 15%-мен 20%-да бар. Бірақ олардың көлемі көп емес. Мен былай бір дерек оқып қалдым. Ең басты мәселе, бұл жерде айта кететін, жаңа кісі сұраған дұрыс айтты, мәселе пайыздан кейін қанша жыл сайын біз төлеп отырық. Мана бюджетті айттық. Ай сайын ба, жыл сайын ба деді. Енді жалпы мемлекет төлеп отыр. Ол мемлекет, яғни жаңа бюджет ол мемлекеттік органның атынан төлеп отыр. Ал сонымен қатар жеке компаниялар да төлеп отыр, банктер. Солардың жаңа погашение дейді биылғы, біз шетелге биылғы жылы 31 желтоқсанға дейін 24 миллиард төлейміз сыртқа ақш доллары. 25 жылы 36 миллиард ақш доллары дейміз, төлейміз. Сонда бұл үлкен қауіп, бұл жүк түседі экономикаға. Неге? Өйткені жаңа 36 миллиард бізде ішкі инвестицияға пайдалану мүмкіндігі, яғни бұларда жағдайы бар еді былайша айтқанда. Демек жаңағы қысқаша айтқанда сыртқы қарызды көп алуға болмайды жалпы. Өйткені ішкі инвестициялық потенциалды әлсіретеді. Бірақ сол мен оқып қалдым, бір ақпарат төлеп жатқан ақшаның 70-80% пайыздық үстеме деп. Ол да мына бөлінеді ғой, мына алған ақшаң мынанша. Негізгі қарыз. Негізгі қарызың мынанша ұстап отырсың. Одан кейін барып пайызың мынанша жауып отырсың. Соның бір мен қараған дерегіммен 70-80% келіп қалады екен. Экономикада ұзын ақша деген түсінік бар. Яғни ұзақ мерзімді инвестициялық кредиттер ғой.
Бізде инвестициялық кредит пен сыртқы қарыздың айырмашылығы неде? Бағанадан бері айтып отырған 166.7 миллиард долларымыздың қаншасы инвестициялық қарыз? Сосын жалпы инвестициялық қарыздың экономикаға пайдасы бар ма? Бар. Осын түсіндіріп беріңіздерші көрерменге. Қаншасы инвестициялық қарыз? Бізде шынын айту керек, ұлттық банктің есебінен көз сүрінеді, әртүрлі ақпараттар бар. Жаңа сіз айттыңыз ғой, фирмааралық қарыздар деп берешектер. Сосын басқа сектор деген бар. Мысалға басқа секторға ұлттық банк дерегіне сүйенсек 46 миллиард долларға жақын біздің қарызымыз бар екен. Басқа секторымыз дегеніміз қандай сектор? Үкіметтің қарызы қанша, басқа сектордың қарызы қанша, инвестициялық қарызымыз қанша? Содан кейін сыртқы қарызымыз нақты мемлекеттің фирмааралық берешек. Иә, фирмааралық аражығын бізде 7 минут қалған екен. Иә, мен енді фирмааралық қарызды осыны жаңа инвестициялық неде қарыз деп атырқ, ол соған келеді. Неге дейсіз ғой? Өйткені шетелдік инвестор бізде филиалын ашқанда жаңа компаниясы, ояқ орталық компания істейді, инвестиция төгеді. Бірақ оның инвестиция жаңа бухгалтерлік есепшотты, платежный балансты, төлем балансы бойынша инвестиционный позиция дейді. Яғни мұндағы біздегі филиалдың қарызы болып бізде есептелініп жатыр. Былтыр 103 миллиард болды, қазір енді одан да көбейді. Фирмааралық қарызды айтып жатырмын. Демек, мына сіздің сұрағыңызға жауап. Фирмааралық қарыздың екінші көрінісі, екінші түрі бұл инвестициялық қарыз деп аталады. Яғни фирмааралық қарыз дегенімізді қысқа айтқанда инвестиция ғой бұл. 163 миллиард доллардың мемлекеттің қарызы 13 миллиард доллар, мемлекеттің банктерінің қарызы 15 миллиард доллар, 3 миллиард доллардың шамасында мемлекеттің кепілдемесін алған. Қалғаны, қалған ұлттық банктің берген дерегімен 97 миллиард доллар бұл банк жеке секторлардың өзара қарызы дейді, 49 миллиард теңгені ол басқа сектор дейді. Басқа сектордың не сектор екенін ұлттық банктің өзі де айтпайды. Қай сектор екенін, не сектор екенін, қалай берген, не беріп отқанын. Одан кейін барып бана инвестицияға байланысты ұзақ мерзімді инвесторлар болады, қысқа мерзімді инвесторлар болады. Қысқа мерзімді инвесторлар мысалы үшін мемлекет бір облигация шығарады да, ол 20%, 30% деп бөлуге пайызын көбейтетін болса, ол бір жылдық көлемінде ол қысқа мерзімді инвесторлар. Оларға шетелден портфельді инвесторлар келеді. Бағанағы пайызды алады, бір жылдың ішінде кетіп қалады. Бұндай қысқа мерзімді инвесторлар қауіпті. Кез келген елге қысқа мерзімді инвесторлар көбейетін болса, ол қауіпті. Өйткені шыққан кезде ол үлкен доллармен қайтадан сыртқа шығып кетеді. Бір мемлекеттің ішінде доллар жетіспеушілігі пайда болады. Доллар жетіспеушілігі пайда болғаннан кейін доллар қымбаттайды. Доллар қымбаттағаннан кейін тауардың барлығы қымбаттайды. Сол үшін енді Қазақстанда бұл жағынан қатты қорқынышты емес. Өйткені 87-де 5% ол ұзақ мерзім, бір жылдан кейінгіге келген инвесторлар. Жылдан ұзақ. Ұзақ. Сосын мынау бізде сырттан қарыз ала бермей, мынау ішкі ресурс бар, жаңағы тұрғындардың қаржысы деген ұғым бар. Соны инвестицияға тарту институттары өте нашар бізде. Бізде егер енді қарасаңыз, статистиканы қарасаңыз, бізден тұрғындардың ақшасының өзі 200 миллиардқа шейін шетелге шығып кетеді, шетелдің жаңағы активтеріне салады, жаңағы қор биржалары арқылы. Соларды мысалы үшін бізде тарту несі жоқ, мынандай мәдениеті институттары жоқ. Енді бізге өзімізге салу үшін ол біздің компанияларға сенімділік болу керек қой. Өткенде Air Astana шығарды да өзінің акциясын шығарғаннан кейін екі айдан кейін барып акциясы түсіп кетті, адамдар бәрі ұтылып қалды. Тағы бір ой айтайын, ең маңызды хабарласқан көрерменіміз бар екен, өте маңызды сұрақ қоймақ. Тыңдасақ, кеш жарық. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз, байланыстасыз. Менің сұрағым осы жиналған мамандарға және де арнайы депутат Ермұрат Бапиға. Конституцияның 54-ші бабына сәйкес сыртқы қарыз мәселесін тек қана парламент шешеді. Қазір қарап отырсаңыз, кез келген министрлік, ұлттық компания, үкімет өз бетінше қарыз ала береді. Бір ғана ұлттық компания Қазмұнайгаздың қарызы 19 миллиард доллар. Неге парламент өз міндетін атқармайды? Сыртқы қарызды тек қана парламент шешеді. Үкімет те емес, ұлттық компания да емес, министрлік те емес. Өткен жылы министрлік сыртқы қарызды біз 20 миллиард долларға дейін алуға рұқсат етеміз деген хабарлама берді. Бұл тек қана парламенттің мәселесі. Рахмет. Мұхамадиев Айтхан, заңгер. Негізі парламент бұл ұлттық қорды пайдалану жағынан, ұлттық қордан қаржы алу жағынан ғана келісім береді, неме бермейді. Ал енді жекелеген жобаларға, үкіметтің жобаларына
әр біреуіне парламент тарапынан ондай регламент жоқ. Ол ғана тиісті заңдарда өзгеріс енгізу керек шығар. Бірақ дегенмен, мен ойлайым, әрине парламент мына сыртқы қарыздар жөнінде және үкіметтің қарыздарды өтеу қызметі жөнінде тыңдау өткізу керек. Енді ол міндет алдыда тұр. Мына қазіргі үкімет, Бектеновтің үкіметі келгелі бір жыл уақыт болған жоқ, бірақ ондай мәселені депутаттар үкіметтің алдына да, жаңағы парламенттің өзінде де көтеріп жатыр. Мен қосып жүрейін, жаңа Қазмұнайгаз Самұрық қазынаға кіреді. Квази мемлекеттік сектор. Ал Самұрық қазына бюджеті, олардың осы саясаты парламенттің күші жетпейді оған. Мемлекеттің ішіндегі мемлекет деп есептеледі ғой Самұрық қазына. Үкіметтің ішіндегі үкімет. Сондықтан басқа сектордағы ақшаның қанша екенін білмейміз деп айттық қой жаңа. Ұлттық банк жасырып отыр деп, иә. 45 миллиард доллар дедік па? 43 миллиард па? Жоқ, ол не болуы мүмкін? Ол қорғаныс министрлігіне бөлінді ма? Жоқ, айтпаймын. Немесе күш құрылымдарына бөлінді ма? Жоқ, жалпы да негізі былай, мынау қарыз квази мемлекеттің қарызы, мынау қарыз жеке банктердің қарызы деп, бұларды мынау мемлекеттің қарызы дегенмен барлық қарызға жауапты осы мемлекет, осы үкімет болады. Ол жеке сектордың қарызында болатын болса, ана Молдованың бір сотын ұтылып қалдық қой біз халықаралық статинің сотына. Біздің алты шетелдегі қорымыз, ақшамыз жауап тастады. Сол сияқты енді кез келген ақша ол біздің мемлекеттің қарызы, ол үкімет жауапты. Үкімет халық. Жаңағы квази мемлекеттік сектор, фирмааралық қарыздарымыз бар ғой, берешектеріміз. Қандай жағдайда мемлекеттің мойнына өтеді? Қандай жағдайда мемлекеттің үкімет гарантия берген, кепілдік берген жағдайда ол мемлекеттің қарызы болады. Үкімет. Ал енді жеке бір компаниялар, жеке бір қаржы, шетелдік қаржы институттарынан алып жататын болса, мысалы Қазақстанның компаниялары Қытайдың Эксим банкынан өздерінің арасында келісіммен алып жатады. Бірақ бір-бірімен бірі. Ерқанат, жеке сектордың сыртқы қарызына байланысты бір әлемдік қаржы дағдарысы болған. Соны айтып кетейік. 1996-97 жылдары 98-ге дейін болды. Азиатский кризис деді ғой, азиялық дағдарыс болды. Соның ең бастапқы пайда болу себебі осы жеке сектордың сырт қарызынан пайда болды. Филиппинде, Малайзияда, Индонезияда пайда болды. Ана шетелдік инвесторлар жаппай нені шығара бастады өздерінің капиталдарын. Сол кезде әлемдік дағдарыс басталып кетті. Сондықтан бұл жерде мүмкін енді ұсын сүретінде біз қалай ойлаймыз, жеке сектор өзі жауап береді деп үкімет қарамайды оған. Бірақ мен ойымша жеке сектордың жаңағы жыл сайын сыртқы төлеу графиктер бар ғой, соларда мониторинг қалған дұрыс. Неге? Жаңағыдай дағдарыс болмас үшін, қаржы дағдарысына жол бермеу үшін. Өйткені өкінішке орай әлемдік тәжірибеде болды ол. Яғни сыртқы қарыздың жаппай ақшаларын әкеткенде шетелге сол мемлекет дағдарысқа кіріп кетеді. Иә, солай, сол негізгі дағдарыс солай келеді ғой, портфельде инвесторлар. Қарыз үрдісінің субъективті тұсын қарастыруға болады. Осы жерде қарастырылмай жатыр. Субъективті деген сөз не? Ол келісімшарт жасайды ғой, қарыз алушының міндетті түрде келісімшарт жасайды. Келісімшарт жасаған бізде негізінде мына тарихи солай болды. Мынау 1940-50 жылдарда буындар қол қойды негізінен. Яғни қарызға қарыз келісім шартын жасаған кезде оның өтеу мүмкіндігі, яғни қарыз алу қабілеті, сосын мерзімі болады. Ал олар оны ұзақ мерзім алды да, яғни келесі буындар төлейді. Ана бірінші буын қарызды алады, ал оның қайтарымы екінші буын, яғни 70-80 жылдар туылған, немесе 2000-2010 жылдар туылған буынды азаматтары төлейді мына қарызды. Сонда ана үшінші буындағы азаматтар азаматтық сұрақ қоюға болады. Мәселен, менің қандай қатысым бар? Мен осы туылғалы мен қалай кінәлімін? Неге кінәлі? Мен сразу туыла салысымен бойына 8000 қарыз жазып қояды. 8000 доллар. Содан заңды сұрақ туады. Яғни мынау буынаралық мүдде қайшылықтарын тудырып отыр. Бұл үлкен құбылыс, жүйелік құбылыс. Соны біз қалай шешеміз, неге талқыламаймыз? Сондай мәселелер қойылады. Оны біз неге талқылағаннан түк шықпайды. Ол енді сіздің буынаралық қақтығыс дейсіз ғой. Иә, иә. Ол буынаралық болғанда міне қараңыз, қазір соңғы кезде байқап отырсаңыз,
жаңа Сәбит жақсы мәселені көтеріп кетті. Офшордан келіп жатқан бізге инвестиция сияқты келіп жатқан ақшалар бар. Мысалы, соңғы кезде қазір Катардан, Эмираттан, Саудиядан келіп жатыр. Одан кейін мына араб елдерінде инвесторлар одағы деген құрылды. Әсіресе Катар жақтан келіп жатыр. Ол кім? Ол ес Қазақстанның ұрланған, жырланған ақшаны қазір Қазақстан қайтадан әкеліп жатыр. Осы Қазақстанға әкеліп, жуып, шайып, осыны пайызымен қайтадан шығарып жатыр. Шығарады. Міне осы мәселені біз бұнда зерттеуіміз керек. Тиісті органдар. Яғни инвестицияның ашықтығына, тазалығына. Не тазалығына, қандай ақша келіп жатыр бізге? Мәселен, соңғы мына бір жыл, екі жылдың ішінде мына араб елдерінің Саудия, Катар, Эмират үшеуінен келіп жатқан ақша бұл енді былай үлес салмағына қарасаң өте көп. Қайдан келіп жатқан? Бұл ұрланған ақша. Ескі Қазақстан. А оны тексеріп, оның заңдылығын тексеру мүмкіндіктері бар ма, жоқ па? Оны тексеруге бола ма жалпы? Ондай бізде Эмираттың заңында мен бүгінде адам өтіп басында болар. Бізде байланысқа шыққан көрменіңіз бар екен. Сапарбай Жұбаев ағамыз, өздеріңіздің әріптестеріңіз экономист. Бүгін өте сауатты сұрақтар қойып жатыр, байқаған шығарсыздар. Сапарбай ағаның қандай сауал қоятынын тыңдасақ. Кеш жарық, Сапарбай мырза. Көп сауатсыздар. Амыз. Мен Астанадамын, Жұбаев Сапарбай айтылды ғой. Менің сұрағымнан алдым осы жерде отырған мамандардың біздің мемлекеттік бюджеттен төленетін қарызымыз, яғни мемлекеттік қарыз бен Қазақстанның жалпы қарызының айырмашылығына бір көңіл бөлесіздер ме деген сұрақ. Себебі біздің мемлекеттің жаңағы бюджеттен төленетін, яғни біздің халқымызға, салығымызға түсетін қарызымыз бар болғаны 14 миллиард доллар сыртқа. 14 миллиард доллар. Жаңағы 165-тің барлығы көпшілігі бұл ана коммерциялық дейіледі. Сол жаңа кәсіпорындардың өздері, банктың өздері, оған ешқандай біздің бюджеттен кепілдік берілмеген. Жаңа бір достымыз өте жақсы сұрақ қойды. Бұл нәрсені парламент шешеді. Парламент қанша қарыз алу керек екенін, әр жылы бюджеттен қанша төлеу керек екенін өздері шешеді. Біздің шетелге төлейтін бюджеттен төлеміміз бар болғаны 1,2 триллион теңге. Бұл жаңағы қарындасымыз, Шолпан қарындасымыз сәл жалпы қарызды айтты. Оның 60% ішкі қарыз. Яғни өзіміздің мынау ұлттық қордан, зейнетақы қорынан, банктерден алған қарызымызға төлейміз. Ол сырт қарыз емес. Ал сыртқы қарыз бар болғаны 33%. Сондықтан біздің бюджетіміздің бар болғаны 5-6-7% ғана біз шетке төленеміз. Сондықтан ешқандай қорқынышты нәрсе жоқ. Осы туралы біздің мамандарымыз бір нәрсе айтар ма екен деген сұрауым бар. Рахмет. Сұрағыңызға 2 минуттан кейін жауап берсек, үзілістің уақыты келген екен. Рейтингі қанша қазір? Келе эфирдеміз. Екінші. Әрі қарай жаңа Сапарбай мырзаның ұсынысына және сауалына жауап берсеңіздер. Мемлекеттің қарызы аз деп отырғанымыз. Біз мана айттық қой басын, мемлекеттің қарызы көп емес, бізде қауіпсіз деңгейде. Мәселе жалпы сыртқы қарызда болып тұр, біз соны айттық қой. Бұл бір. Екіншіден жаңағы сұраққа келсек, мана парламенттің әрекет қабілеттілігі, жұмсақтығы немесе әлсіздігі бойынша, ол жаңағы квазимемлекеттік сектордың қарыздары, ол ескі Қазақстанда жиналған қарыздар көбісі. Енді қазір қарыз қалса, енді ерекең бар. Бұл кісілерін жұмыс істеп жатыр деп ойлаймын. Ереке, сізге сөз. Жалпы анау қазір дәстүр болып кетті қоғамда. Бір елде бір елдің ішінде бір проблема туса, бір сұрақ туса, тіпті көшеден су ағып жатты ау деген, бұлай ағып жатыр деген мәселені бәрі парламентке келіп жауапты қылады да, парламенттен сұрайды бәрі. Әлде қоғам ішінде де парламенттен басқа жерден сұрай алмайтын болған солай қалыптасқан тенденция ғой деп ойлаймын. Ал жаңа сіздің сұрағыңызға байланысты, әрине қарыз алу мәселесі сырттан, жаңа мен бір сөзімді айтып кеттім, ол тек қана біз ұлттық қордан бюджетке алу мәселесін. Ал қалған қарыздардың, әлде бір операциялардың, инвестицияның мәселесі, ол екі ел арасындағы жасалған ратификация, келісім шарттың ратификациясын ғана бекітеді. Мысалы, біз таяуда ғана осы аптаның ішінде Катар мен арадағы Қазақстанның арасында бірнеше келісім шартты ратификацияладық. Осының ішінде кіріп кетеді. Оны жеке бір
мәселен, ана Саудиядан Қазақстанның электр энергиясы жүйесінен инвестиция деп келді ғой бұл алдыңғы жылдары. Шығыс Қазақстанның электр жүйесін түгелдей біз инвестиция қаламыз деген мәселе мен шықты. Бірақ оны талқылаған парламент жоқ. Ол үкімет пен жаңағы Саудияның арасындағы келісім шарт. Ол келісім шартты ратификациялау арқылы. Яғни сол келісім шартты заң жүзіне айналдыру арқылы жүзеге асқан мәміле деп ойлаймын. Бірақ заңды қабылдайтын парламент қой. Енді ратификацияланған құжат ол заңды күшке енеді. Ол заңға айналады. Мен қорытындылап өз ойымды айтатын болар болсам, онда қарыз алған егер ұлттық экономика тиімді, яғни жүйелі түрде алдағы уақытта табыс көзі келеді, берілген қарыз ақшаны бюджетті тиімді жаратылады, әділетті жаратылады, өз тағайындап жазылады деген ол болатын болса, қарыз алған өте выгодно, өте тиімді. Неге? Себебі ол біздің экономикамызға бәсекелестік береді, әлемдік деңгейде бәсекелестік береді. Мынау тарихта мынау Оңтүстік Корея, Жапония елдерінің барлығы солай дамыған. Яғни қарыз алу арқылы среди равных лучше болады. Сондай не бар. Енді мен сондай немен оймен өзім қорытындылаймын. Яғни қарыз алған бұл тиімді. Бірақ егер қауіп төнетін болса, мысалы Ресей алдын ала өздерінің қауіптерін жоспарлады ғой. Сол салада өзінің несін жаңағы қарыздарын бәрін құтылып отырады. Сонда қауіп доминирует етіп қалса. Яғни тез арада қарыздарын рахмет. Өз еркімен істеп отқан жоқ қой. Санкцияға байланысты компаниялар Ресейден ақшаларын шығарып кетіп отыр. Қарыздар азаяды бұл. Амал жоқтан дейсіз ғой. Амал жоқтан. А бізде амал болғаннан алып жатқан жайымыз бар. Қарыз алған мемлекеттердің тізімін қарасаңыздар, ең соңында мына қарызы жоқ мемлекеттерді қарасаңыздар, тіпті әлеуметтік әл-ауқаты өте төмен мемлекеттер. Сондықтан қарыз алғаннан қорықпау керек, бірақ оны қарызды қайтарудың қамын ойлау керек. Қарыздың қамын біз экономикамызды тек еселеп дамыту арқылы ғана қайтара аламыз. Осыны ескерейік. Эфир тізгінін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көп жасаңыздар, сау болайық.